Assalamu alaikum, kadirmende körermen. Mine Kurban Ayt'ka az gana waqt kaldı. Osu kezde el arasında halktın kökeyinde jürgen Kurban Ayt'ka qatısta naqta suraqtardı biz jinap bugün Kazakstan Müslümanları Dini Baskarması Şariğat jäne Pätwa bölümünün mamanı İslam tanuşı Medet Kurmanşılına savallarımızdı koyu üşin biz xabarımızdı bastağalı oturmız. Medet ustaz, assalamu alaikum. Allah razı olsun, özünüzge vaqtı bölüp. Şimdi, Allah'a şükür, yani kasetti aylardın biri, osu Zulhijja ayı keldi. Bul aydın kasetti toralı ne aytalımız? Bismillahirrahmanirrahim. Şalpı, bul Zulhijja ayı, osu şariqatımızdağı kasetti aylardın biri bolıp sanaladı. Osu Zulhijja ayı, кеше осы 11-ші шілдеде кірді Зулхиджа. Яғни 19-ші шілде Арапа күні, 20-ші шілде Құрбан айт күні болып белгіленді. Енді жалпы бұл Зулхиджа келетін болсақ, Алла Тағала Құранда "Уәл фәджр уә ләйялин ашр" дейді. Яғни ағарып атқан таңға серт және 10 түнге серт дейді. Осы жердегі ғалымдар осы 10 түннен 10 кештен мақсат осы Зулхиджа айының 10 күні деп айтқан. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің хадисінде осы Алла Тағалаға ең ұнамды және сүйкімдісі осы Зулхиджаның 10 күнде істелген амалдар деп айтқан. Енді бұл жерде Зулхиджаның осы 10 күннің қасиеттілігіне келетін болсақ, жалпы жаңа бұл Алла Тағала ең бірінші Құранда ол осы 10 түнмен антшы айтты. Ғалымдарымыз айтады, Алла Тағала бір нәрсемен антшетін болса, одан кейінгі келетін нәрсенің маңыздылығын білдіреді дейді. Екіншіден, Ибн Хаджар сияқты үлкен ғұламалар айтады, бұл осы 10 күннің қасиеттілігі бұнда құлшылықтардың бәрі жиналған дейді. Мысалы қарайтын болсақ, намаз оқу, құрбан айт намаздары, ораза ұстау, мысалы Арапа күнгі оразалар, және де такбир ташриқтар, тахлилдер, және мынау қажылық амалдарының, мысалы қажылық амалдарында орындалу осы Зулхиджаның 10 күнінде. Сондай-ақ садақалар беру, мысалы құрбандық шалынып оның еттері таратылуы. Сондықтан осы бүкіл құлшылықтар осыған жиналғаннан кейін де бұл Алла Тағаланың алдында да ұлы болып саналады деп осы күндердің қасиет жайында айтып өткен. Зулхиджаның орындалатын үлкен амалдың бірі енді бұл құрбан шалу. Жалпы құрбан шалу кімдерге міндет? Енді құрбандық шалудың үкімі бұл балиғат жасына толған, ақыл есі дұрыс, жағдайы бар, яғни жағдайы бар дегенде өзіне және семьясының негізгі қажеттерінен артық 85 грамм алтын, ол бүгінгі күнімізде 1 миллион 230 мың теңгесі бар адамға, тұрғылықты адамға, жолаушы болмаған тұрғылықты адамға ол уәжіп. Уәжіп болып саналады. Яғни ондай адам болатын болса, ол құрбандықты міндетті түрде осы Құрбан айт күнінің бірінші, екінші, үшінші күндерінің бірінде шалуы керек болады. Енді бұл жерде де Алла Тағала Құранда айтады: "Фасолли ли роббика ванхар" дейді. Раббың үшін намаз оқы, Раббың үшін құрбандық шал дейді. Және де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің бір хадисінде кімде кім жағдайы болып тұрып құрбандықты шалмайтын болса, ол біздің намаз оқитын жерге жақындамасын деген. Осыдан кеп шығатын нәрсе бұл жағдай жетіп тұрған адамның құрбандық шалуы уәжіп екеніне дәлел болады осы. Енді мына құрбандыққа қандай мал шалынады, сосын осы малдың жасы, оның қандай болу керектігі осы шариғи тұрғыда тоқталып өтсеңіз. Енді жалпы мынау құрбандыққа шалынатын малдар жайында бұл бізде хадистерде айтылып өтілген. Құрбандыққа шалынатын малдың түрлері олар түйе, кейіннен сиыр, кейін қой, ешкі. Осы малдың түрлерінен құрбандыққа шалынады. Ал мысалы жылқы малы, сол сияқты жаңа тауық сияқты ондай нәрселер құрбандыққа шалынбайды. Және де енді бұның жасына келетін болсақ, қой және ешкі малы ол бір жасқа толған, бір жасқа толып екінші жасқа кеткен болу керек. Яғни ал сиыр малына келетін болсақ, ол екі жасқа толып үш жасқа аяқ басқан болу керек. Түйе малына келетін болсақ, бес жасқа толып 6 жасқа аяқ басқан болу керек. Яғни осы жастағы малдар ол осы құрбандыққа шалынады. Және де оның осындай малдардың
шалынуға жарамдыларына келетін болсақ, мысалы, ергерде көзі соқыр, тіпті бір көзі соқыр болатын болса да, ол құрбандыққа жарамсыз болып саналады. Сондай ақ мысалы бір арық малдар болады. Анау сүйегінде ешқандай бір несі майы жоқ, сондай арық болатын болса, көтерем дейміз. Иә, көтерем дейміз ғой, иә. Ондай малдар да жарамайды. Кейіннен ақсақ өзі жаңа мал шалынатын жерге дейін жүріп бара алмайтын мал болатын болса, және де мынау құйрығы дейміз, құлағы дейміз, соның 3-тен 1-і біздің имам Абу Ханифадан бір риуаятында 3-тен 1-нен жаңа көбі кесілген болатын болса, және біздің Ханафи мазхабының екінші риуаятында жаңа жартысы жоқ болатын болса, ондай малдарда құрбандыққа жарамсыз болып саналады. Мына кішкентай ен болса, ол іште. Ал кішкентай егер құлағы кес, ен ретінде салынған кішкентай тілік ретінде салынған ендер болатын болса, ол негізі оққа жоқ. Ол құрбандыққа жарамды. Енді мына қазір білесіз өзіңіз осы құрбандық құрбан айт жақындағанда ел арасында бір екі ұдай пікір айтылып жүр. Осы құрбан шалмай-ақ соның ақшасын жиып садақа берсе бола ма, немесе жаңа малдың басы қырылып жатыр, кейбір өңірлерде шөп жоқ, шөл болып жатыр деген сияқты. Малды сақтап қалу тұрғысынан осы құрбандық орнына садақа беру туралы пікір қаншалықты дұрыс? Енді бұл жаңа айтып отырмыз, біз бұл құрбан айт күндері құрбандық шалу жағдайы бар адамға міндетті болып табылады. Яғни құрбандық құлшылығы қалай жасалады? Ол сол жаңағы мал түрлерінен, қой, ешкі, сиыр, түйе, осы мал түрлерін бауыздау арқылы, одан қан шығару арқылы амалға сатты. Демек, ол оның шарты, яғни сол малды бауыздап қан шығару. Ал оның орнына жаңағы сол малдың жаңа осы соң кездерде әлеуметтік желілерде осындай мәселелер көтеріліп жатыр ғой, соның несін жаңа ақшасын құнын садақа қылса бола ма деп. Ондай олай садақа қыл ол құрбандықтың орнына жүрмейді. Ол құрбандық шалған болып ондай адам құрбандық шалған болып есептелмейді. Оның шарты жаңа айтқанымыз сияқты қан шығарып бауыздаумен амалға сатты. Енді қазіргі мына пандемия кезінде құрбандықты осы онлайн, енді былтырда жүзеге асты, сол онлайн тапсырыс беру арқылы шалу қаншалық дұрыс? Енді жалпы бізде ол біреуге тапсырыс беру арқылы өкіл дейміз ғой, біреуді өкіл ету арқылы жалпы бір істі атқаруға рұқсат етіледі. Мысалы, соның ішінде де құрбандықты да осылай бір адамға тапсырыс беру арқылы орындайтын болса, ол құрбандығы дұрыс болып саналады. Мысалы, қазіргі уақытта енді ауыл жерлерде әркім шалуы мүмкін, жаңа өз қолы босап. Бірақ қалалы жерде көп адам өзінің шаруасымен жүрген уақытта көп адамдардың қолы босай бермейді. Осы уақытта бір адамға мысалы менің атымнан құрбандық сатып әкел деп айтуы мүмкін. Немесе бір адамға менің атымнан құрбандықты сатып алып, өзің сойып, оның етін таратып бер деп айту арқылы біреуді уәкіл қылса болады атынан. Бұл жалпы шариғатымызда бар нәрсе. Оған да жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хаким ибн Хизам деген сахабиға осындай құрбандық малын сатып әкелуге ақша бергендігі, ол кісі сол пайғамбарымызға құрбандық сатып әкелінген жайлы хадистерде келеді. Енді мынау дүниеден өткен, қайтыс болған адамның атынан құрбандық шалу қаншалық дұрыс? Енді бұл дүниеден өткен адамның артынан әлбетте біз мысалы дүниеден өткен адамның артынан садақалар жасаймыз. Осындай сондай бір түрлерінің бірі, ол да мысалы құрбандық, сол кісінің атынан құрбандық шалып, соның сауабын соған бағыштаса, оның шариғатта еш оқасы жоқ. Яғни бұл шариғатта дұрыс болып саналады. Бірақ бұл жерде айтып кететін нәрсе, ол адам бірінші міндетті түрде өз атынан шалу керек, өзіне міндетті болған болса, өз атынан құрбандықты шалу керек. Кейіннен мысалы әкесінің атынан немесе басқа бір туысының атынан құрбандық шалуды ниет қылған болса, пәленше пәленшеолынан, яғни әкем мысалы әкесінің атын айтып, сол кісінің атынан деп бисмиллах аллаху акбар деп құрбандықты шалса, оның сауабы сол дүниеден өткен адамға барады. Ол жайында да пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям екі қошқарды әкеліп, біреуінің өзінің атынан сойды дейді, біреуін менің үмметімнен жаңа құрбандық шала алмаған кісілердің атынан деп сойғандығы жайында риуаяттар келеді. Енді мына малды бауыздағанда жалпы мал союдың шариғи ережесі қандай? Осыны түсіндіріп кетсеңіз.
Енді әлбетте бұл малды сойған уақытта оны қинап сою бұл шариғатқа сай келмейді негізі. Сондықтан да бұл әлбетте бұл өзінің шариғатта бұның да заңдары қойылған малды союдың өзі. Мысалы малды сойған уақытта да сиыр қой малы бауыздалып сойылады, мынау түйе малы көкірек тұсынан, жаңа көкірек тұсынан сойылады. Ал жаңағы сиыр қой малы тамағынан бауыздалып сойылады. Оны жатқызып, құбыла тарапқа қаратып, кейін барып сойылады. Әлбетте сойылатын жер таза болған дұрыс. Кейіннен осы малға тіпті пайғамбарымыз малға зәбір беру мақсатында оның алдында пышақты қайырмасын деген. Және де тағы бір несі, жақсырағы бір малдың алдында екінші малды соймаған жақсы. Мысалы, бірнеше мал тұруы мүмкін ғой соятын. Сол уақытта ең бірінші бір малды сойып, кейін келесі соятын малды оған кейін әкелген дұрыс. Жаңа қатарынан қойып қойып анау бауыздап атқан малды екінші малдың алдында сою, бұл да негізі олай соймаған абзалырақ болып саналады. Соятын кезде жаңағы не айтуымыз керек? Енді иә, соятын кезде әлбетте осы пәленше ұлы пәленшенің құрбандығы, я Аллахым осындай дұға айтса болады, я Аллахым осы Ибрахим пайғамбардың құрбандығын қабыл қылғандай, біздің пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның құрбандығын қабыл қылғандай менің құрбандығымды да қабыл қыл деп дұға айтып, кейіннен бисмиллахи аллаху акбар деп сөйтіп бауыздайды. Енді мына құрбандықтың етінен бай адам немесе өзі жаңа шалған адам жесе бола ма? Құрбандықтың етін қалай таратқан дұрыс? Жалпы енді құрбандықтың еті бұл Алла тағалаға мысалы өзінің шүкіршілік ретінде сойылған мал болғандықтан құрбандықтың етінен сойған адам өзі жей алады. Жесе оның еш оқасы жоқ. Тіпті құрбандық сол сойған адам өзінің құрбандығының етін жеу ол сүннет амал десек те болады. Себебі пайғамбарымыз өзінің ең бірінші құрбандық шалып соның етін жейтін болған. Ал енді оның етіне келетін болсақ, оның етін үшке бөліп таратып беру мұстахаб амалы. Жақсырақ сөйтіп істеген. Соның бір бөлігін мысалы үшке бөледі, бір бөлігін кедей кепшіктерге береді, екінші бөлігін өзінің туған туысқандарына береді, үшінші бөлігін өзінің жанұясына қалдырады. Осылай бөліп таратқан бұл жақсырақ. Енді қазір кейбір өңірлерде, қызыл аймақтарда біз айт намазын оқи алмасақ, егер де сол кезде құрбан шалудың уақытын қалай анықтаймыз? Енді жалпы бұл жерде құрбан өзі айт намазы құрбандық айт намазынан кейін шалынуы керек. Айт намазынан кейін шалынуы керек. Бұл қалалы жерлерде. Ал егер ауыл жерлерде мысалы намаз оқымайтын ауыл жерлер болатын болса, ол уақытта таң намазы уақыты кіргеннен бастап, таң намазынан бастап оны шала берсе болады. Енді пандемия жағдайына байланысты сондай бір айт намазы оқылмай қалған жағдайда біздің муфассал сияқты кітаптарда келеді, және де ол басқа масхабтарда да бар. Егер сондай болатын болса, сол мынау айт намазын оқитын дәрежеде уақыт болғаннан кейін құрбандық шалса болады деп келеді жалпы. Жақсы. Алла разы болсын. Өзіңізге бүгінгі мына құрбандыққа қатысты біз сауалдарымызды жинап өзіңізге жолдаған едік. Қадірменді көрермен, біздің бүгінгі мына құрбан айтқа қатысты хабарымыз осымен тәмам. Өздеріңізге міне қажетті ақпараттарды бердік деген ойдамыз. Алла тағала шалған құрбандықтарымызды, берген садақаларымызды қабыл етсін. Зұлхиджа айындағы амалдарымызды Алла мол сауаптардан жазсын. Аман сау болыңыздар.